Kağıntardın 4 günü Mamulut Audanına karastı Mingeser Aulındağı tırgın üyde 5 litrli gaz balonu jarıldı. Saldarınan 5 birde adamdı küyük şaldı. Qazırgı tañda tırgındar audandık jäne kalalık auruxanalarda yem aluda. Ayta ketek jarlıstan üydün töbesi jartılay kulap, kabırgaları zakımdandı. На территории района прошло 25 пожаров. Mamulut ауданында өткен жылды қоса алғанда 25 өрт оқиғасы тіркелді. Оның 20-сы жеке тұрғын үйлерде болды. Өкінішке қарай ауданда қызыл жалын бас көтеру жайты 25%-ға ұлғайды. Төтенше жағдайларды болдырмас үшін ауыл тұрғындары арасында түсіндіру шараларын ұйымдастырып отырамыз. Бірақ ережені елемейтіндер бар. Енді облыстық сандармен бөлісейік. Жыл басталмай жатып өңірде 14 оқиғасы тіркелді. Абырой болғанда адам шығыны тіркелген жоқ. Алайда жағаны жайлауға жіберуге болмайды. Бүгін бейінді департамент қабырғасында тұрмысы газ құрғыларын пайдалану кезіндегі ережелер айтылды. Себебі өткен жылы өңірде болмашы кемшіліктен бір тұрғын көз жұмды. Мамандардың айтуынша газ балонын ыстық жерге қоймау керек және сатып алу кезінде мұқият тексерген абзал. Нельзя использовать в многоквартирных жилых домах этажности более 2 этажей. Газ балонды 2 қабаттан жоғары көп пәтерлі тұрғын үйлерде пайдалануға тыйым салынады. Қолданған жағдайда тұлға айыппұл төлеуі мүмкін. Балонды тек 85% толтыруға жет. Толтыру дәрежесін бақылау үшін таразы қолданылады. Сондай-ақ пештен кемінде 1 және 5 метр қашықтықта тұруы тиіс. Аталған нормаларды сақтау бірінші кезекте адам өмірін сақтайды. Мамандар өрттің алдын алу мақсатында әлі де түрлі іс-шаралар ұйымдастыруда. Олар жыл басынан 500-ге жуық тұрғын үйге барып, жатнама қағазын таратыпты. Гүлден Сембаева, Олег Косинов, МТРК.